Ал Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесінде Корей түбегіндегі ахуалға қатысты отырыс өтті. Басқосуға ұйымдағы Солтүстік Кореяның тұрақты өкілі Ча Сон Нам соңғы 4 жылда алғаш рет қатысқан. Ол Пхеньянның ядролық бағдарламаны одан әрі жетілдіре түсетінін жеткізді. Айтуынша, қару елдің қорғанысын қамтамасыз ету үшін қажет. Ал аймақтағы ахуалдың ушығуына ақш пен одақтастарын айыптады. Өз кезегінде Құрама Штаттар мен Ұлыбритания, Франция, Оңтүстік Корея және Жапония елдері Солтүстік Кореяға қысымды күшейте түсуді ұсынды. Алайда жиын соңында ұсынысқа қатысты нақты шешім қабылданған жоқ.